20-шы ғасырда бала тәрбиесіне өзгеріс әкелген тұлғалар бар. Солардың бірі италиялық педагог Мария Монтессори. Монтессори технологиясы деген сөз есіп жүрген боларсыз. Ол Мария Монтессоридің бала тәрбиесі үш жасаған әдісі. Бұл жүйенің мақсаты баланың өз-өзін қамтамасыз ете алуға. Еркіндігі баланың психологиялық, физикалық, әлеуметтік дамуының еш қысымсыз, табиғи түрде жүруі. Енді бұл әдістің ерекшелігі баланың өзіндік менін қалыптастыру, өзіне сенімділігін қалыптастыру, өзін тәрбиелеу. Балаға ешқандай шектеу қойылмайды, оқыту, тәрбиелеу барысында педагог тек бақылаушы рөлін атқарады. Себебі бұл жерде ересек адам балаға көмекші ретінде жұмыс істеу керек. Монтессори педагогикасында ата-ана баланың көмекшісі ретінде қарастырылады. Өзімнің істеуіме көмектес. Бұл баланың ата-анаға айтатын сөзі. Үйренетін адам бала болғандықтан мұғалім баланың өзі болмақ. Ата-ана баланы оқуға ынталандырып, кейін бақылаушы рөлін өтеу керек. Бұл әдісті барлығына мүмкіндік шектеулі екен деп қолдана беруге болмайды. Бұл саналы балаларға ғана қолдану керек. Яғни баланың түсінігі бар, болады, болмайды. Тіпті сөйлемеген күннің өзінде бала сөзді түсіну керек. Түсінігі қалыпты болу керек. Осы жағдайда ғана бұл әдісті қолдана аламыз. Себебі десеңіз, мысалы мүмкіндік шектеулі балалар ол түсінбейді ненің не екенін. Мария Монтессори жүйесінің өзегі әр бала өзінше арнайы дайындалған ортада, жеке жоспар бойынша дамиды. Ата-ананың міндеті баланың барынша дамуына көмектесу. Бала қателік жіберсе, қай жерден қателескенін түсінеді. Бірақ ересек адам тарапынан жаман баға алмайды, нашар сөз естімейді. Бірақ ереже жоқ деген сөз емес, ереже де бар. Бұны бастап кезде, мысалға енді топтық жұмыстар жүргізеді ғой, специалистпен бірге сол кезде специалист, педагог алдын ала ескертіп айтады. О, алған ойыншықтарыңды орнына жинап қою керек деген сияқты, оның барлығын бала өзі орындайды. Басқа баланың ойнап жатқан ойыншығына, нәрсесіне қол сұғуға болмайды. Бұл да тәртіп, ереже. Одан кейін араздасуға болмайды. Бір-бірімен тартып алу деген сияқты тәртіп болу керек. Аталған жүйе дәстүрлі педагогикадан бөлек. Монтессори әр баланы қайталанбас дарытуға ретінде қарайды. Бүкіл кеңістік иесі бала, ал ересек адам көмекші және баланың қадамын бақылаушы. Солайша, осы әдіс арқылы бала өзіне қызмет етуді, еркін қозғалуын, материалдармен ұзақ уақыт жұмыс жасауға, таңдау жасауға, өздігінен шешім қабылдауға, өз-өзіне деген сенімге, өз ойын ашық айталуға, жеке жұмыс жасауға, бір-бірін сыйлауға, достық қарым-қатынасқа, өзін жеке тұлға ретінде дамытады. Студия бағдарламасының барлық шығарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып лайк басыңыздар.